2022 жылы елімізде және әлемге болған оқиғалар компанияның қызметіне айтарлықтай әсер өткен жоқ. Компанияның барлық кәсіпорындары тұрақты жұмыс істеді және жұмыс істей береді. 2022 жылы компания өзінің уран өнімінің тұрақты бағыты арқылы үзіліссіз клиенттеріне жеткізді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша компания жақсы нәтижеге қол жеткізді. Шоғылдырылған кіріс алғаш рет 1 триллион теңгені құрап, 2021 жылмен салыстырғанда 45%-ға өсті. Бұл негізінен спот бағасының өсуіне және ақш долларына қатысты теңгенің әлсіреуіне байланысты сатудан орташа бағасының өсуіне есебінен болды. Операциялық пайда 456 миллиард теңгені құрап, 2021 жылмен салыстырған 91%-ға ұлғайды. Бұл да өнімдің сатудың орташа бағасының өсуіне салдары болып табылады. Ал компанияның таза пайдасы 473 миллиард теңгені құрап, 2021 жылмен салыстырға 115%-ға өсті. Өндіріс көлемі өткен жылмен салыстырғанда 3%-ға төмен болды, және 2021 жылғы ұңғымаларды үгірілде COVID-19 пандемиясының әсеріне байланысты 100% негізде 21227 тон уранды құрады. 2022 жылы шоғылдырылған сату көлемі 2021 жылға ұқсас болды, және 16358 тоннаны құрады.